Дағы мәнерлеп өлең оқу байқауының қатысушысы Гүлім Омар Айдар Сейдәзімнің «Анама» өлеңін ұсынамын. Сөзі бал, мейірімді, жанасыл, бауыршыл, мейірбан, балашыл. Ғаламнан ғазишан таппадым, өзіңдей жанасыл, анашым, жанашыр. Даладай кең неткен пейілің, көзіңде бар шуақ мейірім, алаң ғып, елең ғып өзіңді ренжіткен күндерге кейідім, күттірген түндерге кейідім. Алладан кейінгі тәңірім, әр сөзің, тілегің, әмірің. Ақ сүтің зәм-зәм сумен ішкен, бойыма сіңірген тағылым. Түндерде сенедің періштем, жыр арнап, жолдайды тағылым. Қабыл ал, анашым. Кітап құмарлар тобындағы мәнерлеп өлең оқу байқауының қатысушысы Гүлім Омар, Әнуар Аманжолов, өлең өмір. Өмірге бір жалтақтап, қаламға бір, ту сыртымнан көшеді жалаң ғұмыр. Өмір өлең арасын кезек шабам, суытпайын деймін де араңды бір. Қашар жерің бар мекен тығылатын, жарыламыз бір күні тығынатып, өлең іздеп кеткенде кей кездері өмір тұрды арқаңа жүгін артып. Жылу бермей жатың да, туысың да, талай зарым сүрінді тіл ұшында, өлең жазып кеткенде жыр қуалап, өмір жатты мұжғылап уысында. Сұлу-сұлу ойлардың ұшын қағып, өмір сүріп кетесің күшіңді алып, өлең кетті өкпелеп бір кездері, аққан жұлдыз ізіне түсіп алып. Барлығында ойыңнан шығар мүлде, кеудеңдегі жұмыр ет тынар бірде, өлең өмір қос ауыз мылтық сынды, аңтарылып алдында тұрам күнде. Рахмет.